Жүрек қан тамырлары ауруы бүкіл әлемде өлімнің негізгі себебі болып табылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сәйкес, жыл сайын инфаркт пен инсульт салдарынан 17 миллионнан астам адам көз жұмады. Бұл аурулар көбінесе жас адамдарда анықталады. Қазақстанда жүрек қан тамырлары жүйесі ауруларынан болатын өлім санын азайту, денсаулық сақтау саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарының бірі болып табылады. 2016 жылы өлім саны 10.5%-ға төмендеді. Жүрек қан тамырларынан туындаған өлім көрсеткіштерінің жоғарылауы 2000-2007 жылдары байқалды. Жыл сайын жүрек және қан тамырлары ауруларынан 80 мыңнан астам науқас қайтыс болды. Өлімнің негізгі себебі жүректің ишемиялық ауруының әртүрлі белгілері болды. Қазақстан Республикасында кардиология қызметін дамыту мәселелеріне көп көңіл бөлінеді. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісін реформалау мен дамытудың 2005-2010 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын Қазақстан Республикасында кардиологиялық және кардиохирургиялық көмекті дамытудың 2007-2009 жылдарға арналған салалық бағдарламасын денсаулық сақтауды дамытудың 2011-2015 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын іске асыру. Бұл бағдарламалар халық өлім санының төмендеуіне ықпал етті. 2016 жылдан бастап Қазақстан Республикасында 2016-2020 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Оның нысаналы индикаторлары халықтың өмір сүру ұзақтығының өсуі және өлім санын азайту болып табылады. Сондай-ақ, республикада жедел миокард инфарктісі кезінде медициналық көмек көрсетудің интеграцияланған моделін енгізу жөніндегі жол картасы әзірленді. Көптеген зерттеулерге сүйене отырып, жүрек қан тамырлары аурулары әртүрлі қауіп факторларының нәтижесінде пайда болады. Олардың кейбіреулері өзгермесе де, әдеттер мен өмір салтын өзгерту арқылы басқа факторлардың алдын алуға болады. ДДСО мамандарының пікірінше, жүрек қан тамырлары ауруларынан болатын өлімнің 1/3-ін дәрі-дәрмек терапиясы мен клиникалық араласуды дамыту арқылы қамтамасыз етуге болады. Ал өлім көрсеткішінің 1/2-сі өмір салтын өзгертуге мүмкіндік береді. Олардың арасында дұрыс тамақтану, жаттығу және темекі шегуді тоқтату болуы мүмкін. Жүрек қан тамырлары аурулары дегеніміз жүрек және қан тамырлары ауруларының тобы. Олар гипертония, жүректің ишемиялық ауруы, ми қан айналымының бұзылуы, перифериялық қан тамырлары аурулары, жүрек жеткіліксіздігі, ревматикалық жүрек аурулары, туа біткен жүрек ақауларын қамтиды. Гипертония – бұл жоғары қан қысымы. Бұл кезеліс темекі шегу, артық салмақ, эндокриндік жүйенің бұзылуы, бүйрек аурулары, егде жас, тұқым қуалаушылық және тағамдағы тұздың артық болуы нәтижесінде пайда болады. Күре тамырлық қысымның кенеттен жоғарылауымен мидың, қан тамыры немесе бүйрек қан айналымының нашарлау белгілерімен бірге гипертониялық күрт асқыну пайда болады. Гипертония инсульттің туындауына әкелуі мүмкін. Атеросклероз дәнекер тінінің өсуіне, тамырлардың арнасының тарылуына және ағзалардың қанмен қамтамасыз етілуінің нашарлауына байланысты артериялық қабырғаның тығыздалуымен сипатталатын созылмалы жүрек қан тамыр ауруы. Клиникалық тұрғыдан атеросклероз түйіншектердің оқшаулануына, стенокардия ұстамаларына және ми қан айналымының бұзылуына байланысты көрінеді. Жүректің жүрекке қан апаратын қан тамырларындағы жедел қан айналымы миокард инфарктісіне, ми артерияларында инсультқа әкеледі. Атеросклероз асқынуының жетекші қауіп факторлары холестериннің жоғары деңгейі, қант диабеті, темекі шегу, семіздік және ауыр тұқым қуалаушылық болып табылады. Ишемия барысында артериядағы тамыр арнасының тарылуы немесе толық жабылуынан болатын ағзаға қанның кіруі шектелген. Нәтижесінде жүректің ишемиялық ауруы пайда болады. Бұл жүрек бұлшық етін миокардпен қамтамасыз ететін артериялардағы қан айналымының бұзылуына негізделген жүрек қан тамырлары ауруларының бүкіл тобы болып табылады. Бұл артериялар қан тамырлары деп аталады. Демек, ишемиялық аурудың тағы бір атауы жүректің коронарлық
коронарлық ауруы. Жүректің ишемиялық ауруы коронарлық артерияға әсер ететін атеросклероздың және нұсқаларының бірі болып табылады. Инсульт мидың қан кетуіне, немесе ми қан тамырларының қан ұйуының бітелуіне байланысты ми қан айналымының бұзылуы орын алатын өте қауіпті жағдай. Инсульт зақымдалған қан тамырлары арқылы қанмен қамтамасыз етілген ми тінінің өліміне себеп болады. Жүрек аритмиясы, жүрек соғу жиілігінің немесе реттілігінің бұзылуы, жиілеу тахикардия, немесе баялау брадикардия. Бұдан ырғақты белсенділіктің бұзылуы орын алады. Жүрек тамыр ауруларының алдын алу. Жүрек қан тамырлары ауруы 21-ші ғасырдың эпидемиясы. Жүрек қан тамырлары ауруларын емдеу ғана емес, сонымен қатар өте сауатты алдын алу жүрек қан тамырлары ауруларымен ауыратын науқастардың санын азайтуға көмектеседі. Дене тәрбиесі бас көмекшің. Емдік дене шынықтырудың артықшылығы сөзсіз. Біріншіден, белсенді жаттығулар кезінде, әсіресе таза ауада, дененің жасушалары мен тіндері оттегімен қанықтырылады. Екіншіден, қан айналымы күшейеді, жүрек бұлшықеті күшейеді. Жаяу жүру, жүгіру, шаңғы тебу, велосипедпен жүрген дұрыс. Гимнастика дене үшін де пайдалы. Жүрек қан тамырлары ауруларының негізгі себептерінің бірі организмдегі липидтер алмасуына жауап беретін поликанықпаған май қышқылдарының жеткіліксіз тұтынылуы. Сондықтан балықты аптасына 2-3 рет буға пісіріңіз, немесе қайнатыңыз. Шикі авокадо аптасына 1-2 жеміз, зығыр майы күніне 2 ас қасық, жаңғақтар күніне 6-8 дана тұтыныңыз. Сұлы, қарақұмық, өңделмеген күріш секілді дәнді дақылдар тұтынылуы керек. Ұнтақтау не ғұрлым дөрекі болса, ботқа бағалы заттарға бай болады. Көкөністер мен жемістер құнды әрі пайдалы. Тұзды, майлы және қуырылған және тазартылған тағамдарды, қантты, торттарды, кремдерді, сүр шоколадын тұтынуды азайту керек. Күйзеліске қарсы күрес жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алудың тағы бір түрі. Күйзелістің әсер ету механизмі келесідей. Адреналин гормоны түзіледі. Жүректе соғып, тамырлар қысылып, тарылады. Қан қысымы көтеріледі. Жүрек бұлшықеті тозады. Егер адам қорқыныш, ашу, тітіркену секілді жағымсыз эмоцияларды бастан кешірсе, онда жүрек зардап шегеді. Қан тамырларының қысылуын болдырмау үшін табиғатқа жиі бару керек. Жүрекке кішігірім қиындықтарды, тұрмыстық қиындықтарды болдырмай, босаңсыған классикалық музыканы тыңдап, өзіңізге мүмкіндігінше жағымды эмоциялар сыйлау керек. Темекі шегу, алкоголь және сау тамырлар бір-біріне сәйкес келмейді. Никотин қан тамырларын қысады, олар зақымдалып, түйіншектер пайда болады және жүрек қан тамырлары ауруларының негізгі себебі болып табылады. Бұл аритмия мен миокард ишемиясының пайда болу қаупін төндіреді. Жылына кемінде бір рет сіздің тамырларыңыз бен жүрегіңізді дәрігер-терапевтімен бірге тексеріп, қандағы глюкоза мен холестерин деңгейін анықтау ұсынылады. Адамның жүрек тамыр жүйесінің денсаулығын бағалау үшін қан қысымын өлшеу керек. Жалпы жағдайда оның сұйық қысымы арасында байланыс бар ма? Си жүйесінде қысым паскальмен өлшенеді. Сонымен қатар жүйеден тыс қысым бірлігі де бар. Бұл бір атмосфера 101 килопаскальға тең, және 1 мм сынап бағанасы 133 паскальға тең. Алдымен қозғалмайтын сұйықтық ішіндегі қысымды, яғни гидростатикалық қысымды, әдеттегі деңгейден жоғары сұйықтық бағанының қысымын қарастырайық. Бұл сұйықтықтың тығыздығына, сұйық бағанының биіктігіне және ауырлық күшінің үдеуіне байланысты. Паскаль заңы сұйықтықтың бос бетіне қолданылатын қысымның қалай жүзеге асырылатындығын түсіндіреді. Кез келген нүктедегі гидростатикалық қысым барлық бағытта бірдей. Паскаль заңы қозғалмайтын сұйықтыққа қолданылады. Гидростатиканың негізгі теңдеуі былай дейді. Сұйықтықтың барлық нүктелеріндегі гидростатикалық қысым тұрақты болып табылады. Бернули заңы тұрақты сұйықтың ағынның жылдамдығы мен оның қысымы арасындағы байланысты орнатады. Осы заңға сәйкес, егер сұйықтықтың қысымы ток сызығы бойымен жоғарыласа, онда ток жылдамдығы төмендейді. Және керісінше, яғни құбырдың көлденең қимасы не ғұрлым үлкен болса, сұйықтықтың жылдамдығы соғұрлым төмен болады. Қима не ғұрлым аз болса, жылдамдық соғұрлым жоғары болады. Нақты сұйықтықтың қозғалыс динамикасы өте күрделі.
Соған қарамастан, адамның қан тамырларындағы қозғалысын тек физиология тұрғысынан ғана емес, физика тұрғысынан сипаттауға бола ма деген табиғи сұрақ туындайды. Осылайша, Бернули заңы қан тамырлары арқылы қан қозғалысына сай келеді деп қорытынды жасауға болады. Дегенмен, сұйықтықтың айналымы ыдыстың ең кіші бөлімі бар жерде жоғары болады деген заңдылық бар екені белгілі. Мұндай қатысушы қолқа болып табылады. Ең жоғарғы жылдамдық қолқада секундына 500 мм. Ең төменгі капиллярларда секундына 0,5 мм. Неліктен капиллярлардағы қанның қозғалу жылдамдығы қолқаға қарағанда аз? Туындаған қарама-қайшылық біздің денеміздің қылтамырларында жалпы тамыр арнасының ең кең болуымен түсіндіріледі. Яғни, бөлімнің жалпы ауданы қолқа қимасынан 1000 есе үлкен. Дәл осы жалпы бөлімдегі айырмашылық қыламырлардағы қан қозғалысының ең төменгі жылдамдығына әкеледі. Дене жаттығулары кезінде біз денеге көбірек оттегі мен қоректік заттар алу үшін тереңірек тыныс аламыз, және жүрегіміз соғып кетеді. Оттегі мен қоректік заттар қан арқылы тасымалданады. Барлық қан тамырлары мен жүрек бірге қан айналым жүйесін құрайды. Көк тамыр қаны жүректің оң жағынан өкпеге сорылады. Онда қан оттегімен байытылған көмір қышқыл газын шығарады. Содан кейін ол қайтадан сол жақтағы жүрекке оралады. Қан айналым жүйесінің жүректен өкпеге және артқа қарай негізделген бөлігі кіші немесе өкпе айналымы деп аталады. Оттегі қанды жүректің сол жағынан шығарып, бүкіл денеге таратады. Сонда қан жасушаларды оттегімен байытады және көмір қышқыл газын алады. Содан кейін қан қайтадан жүрекке, енді оның оң жағына бағытталады. Қан айналым жүйесінің жүректен бүкіл денеге дейінгі бөлігі үлкен қан айналымы шеңбері деп аталады. Дене физикалық белсенділікке ұшыраған кезде оттегіге бай қанды бұлшықеттерге тезірек тасымалдау үшін қан ағымын арттыру керек. Сонымен қатар, бұлшықет жасушалары ағзадан шығарылатын қалдықтардан арылуға тиіс. Мысалы, қанмен өкпеге оралып, дем шығаратын көмір қышқыл газы. Жүректен шыққан қан тамырлары күре тамырлар деп аталады. Жүрекке қарама-қарсы бағытта жүретін тамырлар көк тамырлар деп аталады. Жүрекке енетін және одан шығатын тамырлар денеде ең үлкен болып табылады. Жүректен шыққан жолда олар тармақталып, кішірейеді. Ең кішкентай тамырлар дене тіндерінде желіні құрайтын қыл тамырлар. Дәл осы қыл тамырлар ағзаның жасушаларымен тікелей байланыста болады. Қыл тамырлардың қабырғалары өте жұқа. Олар жасушалардың тек бір қабатынан тұрады. Мұнда оттегі мен қоректік заттар қан тамырларынан дене жасушаларына және көмір қышқыл газы сияқты қалдық өнімдерге жасушалардан қанға оңай ауыса алады. Капиллярлық торда күре тамырлар қанды жүрекке және өкпеге кері ағатын көк тамырлармен байланысады. Жүрек қанды айдағанда қан тамырларындағы қысым жоғарылайды. Қысым басқалары сияқты күш пен жүрек соғу жиілігіне байланысты. Бірақ тамырлардың өздері де қысымға әсер етеді. Егер олар тарылып, жіңішкерсе, олардағы қысым күшейеді, ал егер олар кеңейсе, қысым төмендейді. Кейбір тамырларды кеңейтіп, басқалары қысылып жатқанда қан айналады, сондықтан дененің кейбір бөліктері басқаларға қарағанда көбірек қанмен қамтамасыз етіледі. Бұл мысалы біз күйзеліске ұшыраған кезде болады. Содан кейін үлкен бұлшықеттерге баратын тамырлар кеңейеді. Сонымен қатар басқа тамырлар тарылып, дененің басқа бөліктері оттегі мен қоректік заттарды аз мөлшерде алуға мәжбүр болады. Бұл реакция адамдар жабайы жағдайда өмір сүрген кезде бастан біздің бойымызда сақталып қалды. Содан кейін күйзеліс күресу немесе қашу уақыты келді дегенді білдіреді. Және бұл үшін бұлшықеттер жақсы қанмен қамтамасыз етілуі керек еді. Қазіргі уақытта күйзеліс көбінесе басқа нәрселерден туындайды. Бірақ біздің денеміз мұны білмейді.
сондықтан ол кресуге немесе қашуға қажетті қысымды көтереді. Біздің денеде қысымның реттелуін анықтаудың бірнеше әдісі бар. Қажет болса, мұны да жасайды. Міне, қолқа доғасы деп аталатын артериялық тамырдың қан қысымын сезінетін және мидың өзегіне сигнал жіберетін бөлігі. Ал өз кезегінде жүрек қан тамырлары мен өкпеге жүрек соғы жылдамдығын, қан қысымын және тыныс алуды реттейтін сигналдар жібереді. Мұнда ұйқы күре тамырында қандағы көмір қышқыл газының концентрациясы анықталады. Сондай-ақ, бүйрек қан жеткіліксіздігін және қысымның жоғарылауын қажет ететіндігін анықтайды. Бұған жүйке жүйесі де қатысады. Бұл біздің миымызға көп немесе күйзеліс жағдайында жұмыс істейтінімізді хабарлайды. Жүйке жүйесі қан арқылы жіберілетін нейромедиатор деп аталатын химиялық заттарды шығарады. Содан кейін нейромедиатор жүрек соғы күшіне, қан тамырлары мен тыныс жолдарының тарылуына немесе кеңеюіне әсер етеді. Қан қысымын механикалық тонометрмен дұрыс өлшеу үшін келесі нұсқаларды орындау қажет. Жең бүкпесін иыққа шынтақ бүлгісінен 2 см-ге сол қолға бекіту жақсы болар еді. Фонендоскопты құлаққа салыңызда, оның шетін қолдың ортаңғы бөлігіндегі шынтақ буынына денеге сәл жақынырақ қойыңыз. Бұл жерде артерия тармағы орналасқан, және импульстың соққысы жақсы тыңдалатын болады. Бір қолымызға резинке үрімшені, екінші қолымызға манометр аламыз. Бастау үшін жең бүкпесін ауамен толтыру керек. Бұл резинке үрімшенің импульсивті қысылуына байланысты. Жең бүкпесіндегі ауаның жеткілікті мөлшерін өзіңіз анықтауыңыз керек. Әрқашан әдеттегі қысымнан жоғары сорғытыңыз. Келесі қадам – қан қысымының нәтижелерін тіркеу. Ол үшін фонендоскоптағы соққыларды және манометр көрсеткіштерін мұқият бақылау керек. Алғашқы соққыны естігенде, бұл сіздің жоғарғы қысымыңыз екенін есте сақтаңыз. Төменгі қысым – бұл фонендоскоптағы соңғы соққы кезінде манометрде болатын көрсеткіш. Екі қолдан да өлшеуді ұмытпаңыз, және үлкен нәтижелі көрсеткіштерді ескеріңіз. Жүрек артериялық қысымы деп, жүректің жиырылуы кезіндегі қан қозғалысына алға серпін беретін қысымды айтады. Жүректің жиырылу фазасы систола деп аталады, сондықтан жоғарғы қысымды систолалық қысым деп атаған дұрыс. Бүйрек қан қысымының төменгі мәні жаңа жиырылу алдында жүректің ең көп релаксациясы кезінде тамырлардағы қысымды білдіреді. Жүректің релаксация кезеңі диастола деп аталады. Сондықтан төменгі қысым диастолалық қысым деп аталады. Бәріне сәлем! Бұл Алена Дудко мен 1 минуттық ағылшын тілі сабағы. Бүгін біз жүрек қан тамырлары аурулары туралы талқыға саламыз. 1628 жылы ағылшын дәрігері және анатомист Уильям Гарви 17-ші ғасырдағы медицина мен биологияның маңызды ашылуларының бірі болған қан айналымы шеңберлерін сипаттағанын білесіз бе? Ол жануарлар денесінде салыстырмалы түрде аз мөлшерде тұрақты қан мөлшері болатындығын, жүрек тудыратын қысымның әсерінен тұйық жолымен қозғалатындығын тәжірибе арқылы дәлелдеді.
Ол жүректің дисперстік бөліктерінің функционалдық мәнін анықтап, үлкен және кіші қан айналым шеңберлерін сипаттады. Бұл әлемдегі үлкен жаңалыққа айналды, және жүрек қан тамырлары аурулары туралы көбірек білуге мүмкіндік берді. Бұл ақпарат сіз үшін өте пайдалы болады деген үміттемін. Осымен біздің минуттық ағылшын тілі сабағымыз аяқталады, және келесі сабақтарда кездесеміз. Онда мен сізге бұрын білмеген көптеген мәліметтерді айтып беретін боламын.